сути, да, получить эту высокую-высокую награду. Но сейчас, дорогие друзья, по мнению народа, по мнению нашего многоуважаемого жюри, победителем становится Димаш Кудайберген. Конечно же, Димаш сегодня, да, не может присутствовать. Мы обязательно вручим эту награду. Да, вот девочки передают. Братцарина, вот вам передают. Вы. Ассаламу алейкум, аттарай. Ақыласын еткеніңізге көптеген рахмет. Ғалеке, осымен 10 жылда тұрғын өтіңіз отырған халықтың сүйіктісі атты керемет осынау іс шарамыз көптеген жұрттың ақыласына шын еліне бөлен отырғандағы көңілімізді қуантады. Біздің Димаштың 3-ші жыл қатарынан өзіңіздің ұсынысыңызбен қатысып, халықтың сүйіктісі номинациясына ие болуы біз үшін үлкен бақыт, үлкен қуаныш, отбасымызбен қатты қуанып жатырмыз. Өкінші орай Димаш енді елде болмай қалды. Сондықтан бүкіл сәлемі жолдады, үлкен ықыласын айтып жатыр. Амандық болса, енді осындай елдің депатының сенімінің күші арқылы тағы да көптеген жетістіктерге, жеңістерге жетуге ұмтылатынына кәміл сендіргіміз келеді. Сондықтан бүгін халықтың сүйіктісі номинациясына ие болып отырған барлық азаматтарды, ханымдар мен мырзаларды шын жүректен құттықтауға рұқсат етіңіздер. Еліміз аман болсын, жұртымыз тыныш болсын, еліміздің тәуелсіздігі мәңгілік тұғырлы болсын, көк байрағымыз желбіреп еліміз мәңгілік жасай берсін. Келе жатқан жаңа жыл баршамызға құтты болсын. Димаш, это же наша звезда глобального уровня. Димаш, это дипломат номер один из народа, от всего нашего вообще казахского народа, от казахстанцев, вообще от казахской земли. Димаш, это просто явление нашего века. Димаш поэтому признан каждым из нас героем нашей страны, его талантищем, его бесконечным таким любимцем всенародным. Халкын сүйіктісі болғанына мен өз басым қуаныштымын. Үшінші рет, бірінші рет емес. Өткізерде болды, көрдіңіз ғой. Бірақ та барлық дауыс осы Димаштың портфеліне түсті. Сондықтан да Димаш жасасын. Ал сіздер жазып бастырамыз, осы залда бірге түсіп, неке таушынаған жандардан бөлек біздің ұйымдастырушылардың тарапынан да.